президенттікке кандидат Қасым-Жомарт Тоқаевты қолдау жөніндегі халықтық коалицияға тағы 15 қоғамдық ұйым қосылды. Елордада ұйымдастыру комитетінің отырысы өтті. Жиын барысында алдағы сайлау науқанында дайындық жұмыстары пысықталды. Коалицияға қосылған ұйымдар арасында Кәсіподақтар Федерациясы, Қазақстан жазушылар одағы, Серпін ұлттық білім және инновациялар палатасы, Болашақ қауымдастығы, Адам құқықтары хартиясы қоғамдық қоры бар. Республикалық хайелдердің кеңесі, Қазақстан футбол федерациясы мен әкелер одағы да бірлестікке үн қосып отыр. Бас қосуда өңірлерді үгіт насихат шараларын өткізу, кандидаттың байқаушылары мен сенімді тұлғаларын оқыту секілді сайлау науқанының құқықтық тетіктері талқыланды.